Arma kadırlı tele körürmen. Ğulama Jüsüp Balasağuni adam boyundağı en tamaşa närse bilim men aqıl degen eken. Bugünkü konağımız körşi Resey territoriyasında tuup boyundağı bilim men parasatın täwelsiz Qazaqstan igiligine yarınap jürgen Ulttık Ğılım Akademiyasının akademigi körnekti biyolog ğalım Rahmet Qajı Bersinbay. Reke, bizdin studiyamızğa hoş geldiniz. Rahmet. Osı 6 ay kıs, 8 ay jol jok, 6 aydın ärgi betindeki sayda jatkan şağın auldan şıgıp, osında derejege kalay jettiniz. 6 ay kiyeli jer koy. 6 aydın jañagı taularının ar jaq, ber jaq betlerinde körşi elder bir jağında Qazaqstan, ekinci jağında Resey, üçüncü jağında Mongol Respublikası, törtüncü jağında Kıtay, sonun barlığında Qazaqtar tırdı. Al endi menin туып өскөн аулым азыр биз айтып жүрмүз, жазатыр дейт, бирок жаз отур деп кербөөлөр айтат. Ол жайлау деген сөз го. Жайлау жаздын күн отуратын жер. Бул жайлауыбыз жанагы негизинде Ресей территориясы эмес, Казактын, Казакстандын территориясы болот. 30-жылдарда жанагы аумалы төкпөлү заман коллективизация кезинде Кытайдын чекарасын, Кытай Ресейдин чекарасы, Ресейдин бир совет өкмөтүндө болду го. O sebeple hükümeti olganda bunu koruğa, başka memleketlerden koruğa jaksı bolat dedi. Jerdi bizden aldandı, işte Resey'den, Resey Federasyası'na kosan. Aldında, işte Şıgız Kazakistan'dıklar, Katon Karagaylıklar bilet, Arşatı degen Şıgız Kazakistan'da bir aul var. Sol Şıgız Arşatı men Jazatır aulı birinci aul eken, Şıngız Tayıp oğlusuna karaydı. Sonra Beril 2-ci aul, Jıldız 3-ci aul, Çernava 4-ci aul, Çıngıstay'dan özü 5-ci aul, sonunda barlığı aul aul bop, al endi 30-cı yıllarda jañagı soğan karatıp jeret. Sonunda biz endi orış aytsak iskustunu koy endi, bırak jerdagı Özbekistan'a, Türkmenistan'a, tağı da kegizde, sogizde jañagı türlü-türlü jağdaymen berilip ketkende bizdin de aulumuz Resey'ge karak bolat. Кичине гана аул таудын жазат Алтай таунун көрбөктөрүндө жаткан. Сонда өзү бар жогу мен окуган кезде 7 класс мектеп болду. Сол 7 классты 7 бала бүтүрдүк ага. Қосағаш ауданы мен арасы 150 км. Машин жүрмөйт, жол жок, кыстыгы күнү алда эмес 8 ай ичинде мен де поштанын өзүн ат менен тартатын жаңы. Сол сүйтүп жүрүп жаңы энди биринчи сол окууга барамыз деп 7 класс бүтүргөн балдарды биз үлкөн кисиге бизди эртип облус орталыгына кое берди жанагы. Аул Алтай дейт, ал кезде Горно-Алтайск автономный область дейт, азыр Алтай республикасы дейт. Значит, Горно-Алтайск каласы сонда педучилище бар экен. Сол педучилище келип мен окууга түштүм. Жаксы жери сол техникумду педучилищени бүтүргөндө онда облыстын аудан-аудандардан түрлү-түрлү аулдардан балдар келип сонда окуйт. Солар педучилищени бүтүрүп алат да барып мектепте баштауыш мектептерде барлык мугалим болуп сабак берет. Содан кийин сол бүтүргөндөрдүн эгер азыр алтын белги дейбиз, мен кызыл диплом менен бүтүрдүм. 40 бала кызыл диплом берип, онун бир эрекчилиги 5%ке киресиң да, сонда ар карай окууга саган уруксат берет. Университетке барууга, жогору окуу орнуна. А эгер ал 5%ке илинбесең, сен жанагы аулга барып, башка балдар менен бирге мугалим болуң керек баштауыш класстар. Мен сол 40 бала бирге окуп жүрүп, мен 2 бала сонун бирөө мен болуп, жанагы кызыл диплом. 2 бала. 2 бала. 40 баладан 2 бала кызыл диплом алып чыктым. Содан кийин жанагы сиз сурабасыз, калай Новосибирске калай жеттиңиз? Сонда 6 айга солай келгенде ар карай Новосибирск мемлекетине мен жолдома алдым. Ал кезде менин үлкөн экинчи агам Ахмет Кажы деген киши жогорку партия мектебинде Новосибирскте окуйт. Соган бир кыскы каникулда мен келип, содан кийин Новосибирск деген каланы көрдүм. Миллиондон артык калк турат. Биздин жанагы облус орталыгында 60-70 ак миң калк, ауданыбызда 13 миң калк, 18 миң калк, аулумузда 1 ак миң калк болу керек. Мен азыр өзүм ойлосом, сол кичине гана. Одан кийин акырын-акырын талпыныс жасап, сол университетке түсүп, одан ары карай бираз нелер болду. Ал энди осы мамандык таңдооңузга бир себеп болду ма, жок алды кездейсок дүйнө ма? Жок, бул кездейсок дүйнө эмес. Жанагы мен
айтып отырған педучилищеміз де өте мықты мұғалімдер сабақ берді бізге. Содан кейін түрлі-түрлі кружоктар болады. Сол кружоктарды қатысып, мен сол кезде жаңағы, енді біздің ағы ауылымызды лұй қар, шаңғын жақсы деп етіп жаңағы. Спортивный неде жаңағы кружоктардан неге сол шаңғыға бардым да, содан кейін жаңағы кружоктарда сол бір Клавдия Ильинична деген әйел бар болатын, сол кісі бізді жаңағы түрлі-түрлі кружоктарға, соның ішінде жаңағы биология, естественный наукадан жаңағы соны несін ұнады маған. Соның кейін ойлайтын, май осы мына ми қалай жұмыс істейді. Оны зерттесем екен. Сол кезде өзім педучилищте оқып жүріп, мына адамның басының миы қалай жұмыс істейді, соны үйренгім келді. Содан кейін андағы жаңағы Новосибирск келгенде енді ағай ақырын-ақырын әңгімелессең айтады, ой, мынада жаңадан университет салынып жатыр, сонда как раз медико-биологиялық бөлім болғай жатыр. Академгородок. Академгородок жаңадан құрылғай жатыр. Сен осыған кел бітіріп алғаннан кейін. Оқуды сол кезде бастаған кезде үлкен ғалым болуыңызға бірден бір себеп болған Новосибир мемлекеттік университетінің үлкен ғалымдары. Сіздің бақытыңыз да шығар, сол кезде Рудольф Салганиктің шәкірті болыпсыз. Ол КСРО мемлекеттік сыйлығының лауреаты болған, әлемдік дәрежедегі ғалым, соған шәкірт болыпсыз. Сондықтан да сізде ғалым болудан басқа жол қалмаған сияқты. Ереке, шынымен де сіз дұрыс айтып отырсыз, мынау әр адамның өзі ғалым болып, жаңағы білімге деген құштарлығы, сенің егер сол научный руководитель дейміз ғой, соған байланысты екен. Менің де сол жаңағы Новосибирск университетіне түсіп, академгородокқа түскен оқуға түскен кезім, как раз совет өкіметті генетиканы қайтадан жаңа жаңғырған кезі болды. Осы жерде түсіндіре кетейік, генетика кезінде соғыстан кейінгі жылдар болса керек, иә? Сол кезде 48-ші жылы үлкен форум болады да, мемлекет қайраткерлері үлкен саясатқа енгізіп, бұны ғылым емес, лжи наука деп, ғылымды жоққа шығарады да, бұл ғылыммен айналысқандардың бәрін қуғындатады, тіпті түрмеге отырғызады. Да, дұрыс айтасыз. Сол кезде соның алдында жаңағы 48-ші жылы Васхнил дейді, Всесоюзная академия сельского хозяйства наук, соның үлкен сессиясы болады. Ал енді осының барлығын жаңағы үлкен ғалымдарды құдалауға, генетиктерді құдалауға түсу, сол действительно генетикада ген деген нәрсе жоқ, ДНК деген нәрсе жоқ, хромосома деген ештеңе жоқ. Значит, бұның бәрі морганизм, вейсманизм дейді де, содан кейін үлкен ғалымдарды барлығын құдайды, жұмыстан қуады. Университетте жаңағы кафедралар жабылады. Соның ең бірінші алдында жаңағы Ресейдің атақты ғалымы Николай Иванович Вавилов деген кісі, бұқым дүниежүзінің генетиктерін мойындайтын адам болған. Сол кісіні Саратовтың түрмесіне апарып, ол кісі аяғы сол жерде қайтыс болады. Ғылыммен айналысқаны үшін сотталған. Содан кейін, ал енді менің жаңағы Новосибирскіге академгородокқа барған уақытым 64-ші жыл, сонда жаңағы генетиканың қайтадан совет өкіметі жаңғырған кезі. Сонда ең бірінші академгородокты салғанда түрлі-түрлі мықты қалалардан, Москвадан, Ленинградтан, Киевтен үлкен ғалымдарды шақырып, значит, академгородокқа жинайды. Сол кезде сол жерде түрлі-түрлі институттар салады. Физика, ядерная физика, жаңағы теплофизика, органический химия, неорганический ток. Үлкен мықты институттар салады да, соның ішінде жаңағы цитология, генетика институты оның институттың ішіне кіреді. Жаңағы салу керек деген, дамыту керек деген. Хрущевтің заманы, Хрущев 64-ші жылы, сіз білесіз, жаңағы біткен тақтан кеткеннен кейін сол қайтадан ғылымды көтеруге. Ал ана генетиканы қуған уақыт, ол как раз сол 60-шы жылға дейін, 48 жылдан оның алдында да соны барлығын қолдаған жаңағы совет өкіметінің партиясының бірінші хатшысы Хрущевтің өзі. Лысенко деген кісі сол баяғы генетика деген жоқ деп сондай нені. Сонда бізді оқытқан мұғалімдер үлкен алдында ғылыммен айналысып жүрген адамдар екен. Мысалы бізге генетикадан Юлий Яковлевич Керкис деген кісі болды. Ол жаңағы Морганның лабораториясында істеген кісі екен алдында. Институт общей генетикаға Москвада. Соны оқыған кезде ол Таджикистанға барып бір совхоздың директоры болады.
соған жіберейін. Соны барлығы сөйтіп келгенде, мен ендегі Салганикті айтып отырсыз ғой, сол Салганикті Киевтен шақырады. Мына академгородоқтың құрушы, құрылтайшысы Лаврентьев деген үлкен ғалым академиксі, сол Лаврентьев ғалымдарды барлығын жинағанда жаңағы цитология меткен институтының директоры кеп атақты ғалым Дубининді шақырады. Николай Петрович Дубинин. Соның оның орынбасары етіп Дмитрий Константинович Беляев деген кісіні шақырады. Соның ішінде жаңағы маған ұстаз болған Салганик деген кісі. Өте мықты ғалым болды сол кісі. Бір сөзбен айтқан кезде сіз тамаша ғалымдардың ортасына түскен екенсіз. Үлкен ғылыми мектептен өткен екенсіз. Сондықтан да сіздің қазіргі ірі ғалым болуыңыз кездейсоқ дүние емес. Ол жақта жақсы білім алдыңыз, үлкен ғалымдарменен бірлесе жұмыс істедіңіз. Ал енді сол ғалым болғаннан кейін ғылыми зерттеу жұмыстарыңызды Қазақстанмен байланыстырдыңыз, сөз жоқ. Әсіресе мына жұмысыңызда, ғылыми зерттеулеріңізде Семей полигонын зерттеуде, Чернобыльдағы зардаптарды зерттеуде сіздің зерттеулеріңіз үлкен көмектесті. Сол негізі қалай? Мен сол жаңа Салганик Рудольф Йоштың шәкірті болып, ол кісі мені өте ғылымның түрлі-түрлі бағыттарынан етті. Өзі молекулалық генетика, саласында жаңа Дмитрий Константинович Беляев деген кісі үлкен жоба құрып, соған лаборатория жасап, сонда ана кісі молекулалық генетика алдында нуклеин қышқылы деген лаборатория жасап, мен сол лабораторияға жұмыс дипломник болып бардым. Мен Новосибирск университетімен жаңағы университетінің ең бір мықты жері студенттер 3-ші курстан бастап уже анау айналасындағы лабораторияларға, институттағы лабораторияға жұмыс істей бастайды. Соның жаңағы біздің де группамыздың балалары сол ана лаборатория, мына лаборатория барып, ең бірінші бізді экскурсия жасап көрсетті, мына жерде мынандай жұмыс істеп жатырдық. Жаңағы менің миымен айналысатын лабораториям бар екен, онда келіп көрсем, шыққан мысықтардың басына жаңағы не дейді енді, укол салатындай қылып специальный не жасайды екен де, содан кейін дәрілерді құяды екен. Одан кейін жоқ, мынау маған жарамайтын сияқты деп, ақырын-ақырын барын көріп алғаннан кейін сол Салганиктің лабораториясына барды. Ол кісінің лабораториясы непосредственно жаңағы молекулалық генетика дейді, молекулярный биологияның түрлі-түрлі направлениесінде жұмыс істейді екен. Соған маған ал анау Чернобыль менен сол қазір соны айтайын деп отырмын, соны жеткізейін деп отырмын. Содан кейін сол лабораториялардың барлығында жұмыс істеп үйренгеннен кейін уже түрлі-түрлі жұмыстарды саған беріп лабораториядың бәрін көресің. Сол жұмыстардың нәтижесінде мен ары қарай неге диплом қорғағаннан кейін маған айтты, сен енді барып Қазақстанға барып жұмыс істеуің керек деп. Яғни екі ғұлама ғалым менің ұстаз болған. Сен Қазақстанның барып ғылымына ары қарай енді жұмыс істеуің керек деп. Содан кейін барлығына көмектесті. Приборлардан бастап, оборудованиядан бастап лабораторияларды мен Алматыға қазгуге істегенде соның барлығын сол жерден алдым жаңа. Ол кезде бір үлкен не бар болатын, саясат үкіметтің ведущий научно-исследовательский институт, орысша айтқанда, солар өздерінің лабораториясында алған заттарын вуздарға көмектесіп беріп, солардың арғыры оқуды дамытатын. Сол ана кісілерге барып, мен осындай бізде ананы жетпейді, мынау жетпейді десем, ол кісілер жаным берді. Сонда жүріп жаңағы түрлі-түрлі лабораториялардың, оның Новосибирске радиационный генетика деген направление болды. Сол Салганиктен маған қазгуде жүргенде рекомендация келді, сен Лондонға барып жұмыс істейтін мен бір лаборатория таптым, соған барып жұмыс істедім. Оның рекомендациясы арқылы мен Лондонда бір үлкен ведущий национальный медицинский исследовательский центр деген неге Лондонның өзінде барып бір жыл сонда барып жұмыс істедім. Содан кейін мен жаңа Салганикке келіп жаңағы неге Чернобыльді айтып отырмын. Ол бірден болған жоқ. Соның барлығын енді не дейсің ғой жаңағы? Жинайсың, ойыңа түйесің. Содан кейін жаңағы одан сонда көп ғалымдармен таныстың. Одан кейін мен Ганновер деген қалада исследовательский центрді Гумбольдттың стипендианты болдым, онда жұмыс істедім. Бирмингемде мен қалада Королевская академияның стажері болып, онда жұмыс істедім. Соның барлығын бір рет барғанда жаңағы Чернобыльдің 86-шы жыл бір журналда оқып отырсам, Чернобыльдің радиациясының астын зардабының астында қалған адамдардың балаларының жаңағы мутациясы
бақылау адамдармен салыстырғанда Англияның адамдары сол екі есе көп екен. Содан кейін телефонды алдым да сол жазған кісі ол кезде мен уже былай қалыптасып қалған ғалым болатын жаңағы доктормын уже биологияның. Сонда кісіге звондадым, Алек Джеффрис деген ғұлама ғалым екен, артынан білдім. Мына орыс патшасының жаңағы генеалогиясын, шежіресін жасап, мынау сол кісілер деп тапқан кісі сол жаңағы Алек Джеффрис. Соның лабораториясы шығып тағы. Содан кейін айттым, осында бізде Семей деген полигонымыз бар. Осыны зерттеп жатса да, бірақ оның анау ұрпақтарға соның әсері, зардабы қалай берілетін, соны зерттеу, соған бір программа жасап, соған бір проект жасап, соған қатыссақ қалай болар еді сіз? Соны мен істеген Бермингем қаласының ана кісінің лабораториясы 100 километр жерде екен, соған барып сөйлесіп, одан кейін жаңағы үлкен бір Европаның несін программасын аштық. Одан кейін менің сондағы біткен ойым жаңағы радиацияның зардабы адамдардың ұрпағына қалай беріледі екен, оларда қандай не болады екен. Ол кезде ондай жұмыстар жоқ, мынау 90-шы жылдың аяғы. Содан кейін жаңағы Семей полигонының жаңағы Чернобыльді солай байластырғаннан кейін Европадан Англияның ғалымдары, Финляндияның ғалымы. Содан кейін мен ол кезде жаңадан бір институт ашылған правительствоның, үкіметтің жаңа несімен. Сол жерде мен сол институттың директоры болдым, жалпы патогенетика. Содан Семейді зерттеуге кірісіп, біз жаңағы зардап шеккен адамдардың қанын жинадық. Содан кейін олардың балаларын, олардың немерелерін шежіре құрдық прямо кәдімгідей. Содан шежіре құрдық та негізгі істеген жұмыстарымыз. Қандай заңдылық? Заңдылық былай болды, значит, жаңағы енді анау зардап мутация тудырады ғой, өзгерістер тудырады. Оның зардабы қалай екен, оның әсері қалай болады екен, келесі ұрпаққа беріледі екен. Сонымен жаңағы ең бірінші жарылыс сол жерде 49-шы жылы, сіз жақсы білесіз. 49-шы жыл жарылыстан кейін қалай ары қарай бұлар енді бұлар? Олда туған балалардың қандай әсері болады екен, оның ата-аналарына қалай, олардың немерелеріне қалай деген барлығын шеже жасап отырып, соның барлығын қан жинадық. 40-тай семья жинап, содан 360-тай адамнан жаңағы барлығын жасап отырып, план құрдық. Содан кейін жаңағы лабораториядан бәрімен келісіп алдық та, барлығын методически бір түрде, чтоб ертең ойбай сенікі дұрыс емес, біздікі дұрыс дейтіндей болмайтындай, бір методикамен барлығымыз келісіп отырып, лабораторияны жасап отырып, үйреттік. Мен соны ғылыми жобаның жаңағы негізгі ответственный болдым. Ана лабораторияларға мен бірге жұмыс істедім. Одан Семейдің адамдарынан барлығынан қандарды алып отырып, тексергендік нәтижесі не болды жаңа? Радиацияның зардабы бар, ата-аналарында балаларынан өзгерістер көбірек. Бірінші ұрпақта, значит, жаңағы екінші ұрпақпен салыстырғанда бар. Ал енді үшінші ұрпақ 60-шы жылда туған балаларда бақылаумен бірдей. Одинаково с контролем деген сөз орысша айтқанда. Сөйтіп жаңағыдай үлкен енді результат алғаннан кейін бұл мақаланы мен қазірде ғалымдар білет, Сайенс деген журнал бар. Сол журналға біз жібердік. Олар өте жақсы қарсы алып, содан кейін даже мен сол кезде есімде ертең статья шығады екен, маған каким-то образом мен осы жерде Астанада болдым, маған Лос-Анджелестің телефоны, Американың телефоны соқты. Сен ешқандай интервью берме, мына статья ертең шыққай жатыр, сол шыққаннан кейін ғана сен саған рұқсат береміз, айтуыңа болады. Сол жаңа айттым ғой, нәтижесі значит неше атаға дейін өзі барады екен? Үш атадан ары қарай уже тоқтай ма? Тоқтай бастайды екен. Үш атаға дейін жаңағы әсері бар. Вот соны жеткізіп отырып, статья басылғаннан кейін уже біз соны ары қарай неттік. Бұның өте үлкен маңызы болды. Неге десеңіздер, енді Семей өзінің өңірін білесіз, жаңағы қандай нелер әсер берген. Сондай өте жақсы ғылыми қауым ғана емес, жалпы қазақстандықтар, жалпы ел өте жақсы қарсы алды осы нәтижені. Ал сіздің енді осы үлкен жинаған тәжірибелеріңіздің барлығы Қазақстанның генетика ғылымын, жаралыстану ғылымын дамытуға үлкен әсерін
тигизди, үлкен ғылыми мектеп курдуңуз. Күнү кеше гана әлемди жаулаган коронавирус деген кезде казак ғалымдарда жай куралакан калган жок. Азгантай бир әлемде 6 мемлекет болса, сонун бир ретинде өзүнүн вакцинасын ойлап тапты. Әрине, бул вакцина бирден согун ойлап табылган жок, оган негиз болду. Онымен айналышкан ғалымдар болды, оның ішінде өзіңіз де бар шығарсыздар. Оның ішінде енді міне мемлекет басшысының тапсырмасы, үкіметтің қаржысы, сонан кейін ғылым және білім министрлігі бұған мұқият қарап, тез арада осы вакцинаның шығуына қол жеткізді. Соған өзіңіздің шәкірттеріңіз араласқан шығар, өзіңіз де мүмкін соның ішінде болған шығарсыздар. Жоқ, мен тікелей өзім араласпасам да, біз енді жаңағы генетиканың, мына молекулалық генетиканың ең негізгі қазір жетістіктерінің бірі жаңағы гендік технологияны, геномдық технологиялардың соның үлкен-үлкен результаттары. Мысалы, жаңа сіз айтып отырған коронавирустың өзі барлығы нуклеин қышқыл болғаннан кейін рибонуклеин қышқылынан тұрады, ал соның геномның өзі бір ғана молекула. Енді соған қарсы жаңағы түрлі-түрлі вакциналар шығаруда Қазақстан ғалымдар үлкен жетістіктер жасап жүргенін барлығымыз естіп жатырмыз, телевизордан да көріп жатырмыз. Жаңағы институт биологический безопасности дейді, соның барлығын жетістіктері, енді мен орысшада айтайын, основан на том, что они прекрасно жаңағы используют достижение молекулярной генетики. Неге десеңіз, онсыз қазір ары қарай жылжу жоқ. Біз де сол жаңағы лабораторияда өзіңіз жақсы білесіз, жаңағы біздің институтта жаңағы жалпы генетика, баяғыда өзіңіз қолдап ашып берген институттардың жалпы клеткалық биология, биотехнология институтында сол геномдық технологиялардың біз барлық курстарын береміз жастарға. Солар барлығын үйреніп, соларды жаңа қазіргі гвардейскийде де бізді бітірген жастар сол жерде жұмыс істейді деп ойлаймын мен. Сонда мынау ал енді біздің өзіміздің жасап жүргеніміз сол технологияны пайдаланып біз мынау қатерлі ісіктерді зерттеп жатырмыз. Сол ол да жаңағы молекулалық генетиканың негіздерімен бірге ұштасады. Соларды біз жастарға үйретіп, қазіргі ең жетіспейтін нәрсе кадрлар, мына білікті мамандар жетіспейді. Осы жерде тоқтай тұрыңыз. Енді Реке, сізді бұл студияға шақырып, әңгіме дүкен құрып, өткен жолыңызды саралап, көрермендерге таныстырудың бірден бір жолы осы жаңағы кадрларды, ғылыми кадрларды қалыптастырып, ғылымға жас ұрпақты, жас буынды тарту. Сіздің өміріңіз өнеге. Анау алыста айттым ғой бағана, 6 ай қыз, 8 ай жол жоқ жерде ауылдан талаптанып, үлкен қалаға барып, оқуыңыздың арқасында міне үлкен әлемге белгілі ғалым дәрежесіне жеттіңіздер. Сондықтан да қазір ойлаймын, біз совет замандағы ғылым өз алдына дамыған, ол басқа жүйе арқылы дамыды. Одан кейін өкінішке орай біз кішкене нарыққа бет бұрған кезде біраз ғылым білім саласын әлсіретіп алғандығымызды мойындауымыз керек. Бірақ 30 жыл тәуелсіздігіміз бар, енді оны қалыпқа келтіретін уақыт болды. Солай ғой. Сондықтан да жаңағы кадр дайындау мәселелері қандай дәрежеде деп ойлайсыз қазір? Ереке, сіз енді бұны менен де жақсы білесіз. Неге десеңіз, мына үлкен ғылыми орталықты, оқу орталығын сіз басқарып отырсыз. Кадр дайындау мәселесі әртүрлі салада ғой. Соның ішінде менің тікелей байланысып жүргенім молекулалық генетика, молекулалық биология, генетика саласындағы мамандар дайын. Қазір біздің барлық медицинамыз сол геномдық технологияға байланысты болып отыр. Соның жетістіктерін қазір даже медицинаның өзін айтады молекулалық медицина дейді. Біраздан кейін біз мысалы 30-шы жылдарда барлық жаңағы больницаға барғанда, поликлиникаға барғанда сол молекулалық деңгейде ғана адамның геномын барлығын біліп алғаннан кейін адамның ауруында персонализированный медицинаға соған жетеміз. Сол жастарды біз дайындауда, значит, жаңағы түрлі-түрлі курстарды оқып, соларды пайдаланып жүрміз. Мысалы, молекулярлық
генетика, молекулярный вирусология, молекулярная онкология деген курстардын барлыгы осы биздин кафедранын өзүндө өтүп жатат. Бакалаврларга, магистранттарга, докторанттарга биз сол түрлү-түрлү деңгээлде жанагы окуйбуз солар. Содор мен олардын одан кейин биздин тагы бир немиз жанагы осында Алматыда, Астанадагы ылымый орталыктарда барлыктарына практика жиберип, солардын кафедранын филиалын, мисалы Национальный центр биотехнологияда филиалыбыз бар. Сонда жумуш жасайт. Сөйтүп жанагы барлыгын камтып жаштарды дайындайбыз. Менин одан кейин бир айта кетейин деп ойлойм, мен энди мына кылымда жүрсүз деп айтып отсуз. Көп осы колумдан келгенче жаштарды түрлү-түрлү мыкты-мыкты лабораторияларга жиберип, оган көп каржы бөлүп жатат. Ал мына өкмөттүн да азыр гана докторанттарды Алтайга практикага жиберген, магистранттарды академический мобильностька жиберген, сонун барлыгы болсуп жатыр азыр. И соңгу кезде кылымга деген каржы шыны менде көбөйүп өтө көп каржы бөлүнүп жатыр. Сонун мен биздин жаңагы айтып отсуз гой, жаңагы 30 жылда энди булай кылымды бери карататын убакыт келди деп. Ошол жерде сөзүңүздү бөлөйүн. Сиз бир бага бериңизчи. Бул 80-ж жылдардын өзүндө Совет өкмөтү кезинде чек арадан чыгуунун өзү эки талай кезде сиз чет элдик үлкөн университетке барып агылшын тилинде дарс окуган казаксыз. Ондой казактар көп эмес өз. 2-3-4 чыгар көп болсо. Рахмет. Сонун. Сол кезде талай-талай аудиториялар менен кездештиңиз, кылымый мектептерде болдуңуз. Сондагы дайындоо менен биздеги дайындоо, сондагы менен азыр биздин кылымдын даражасы, ондогу жаштар менен азыр биздин жаштардын айырмашылыгы көппү? Энди муну көп аз деп айтуу өтө кыйын. Эмне десеңиздер, өзү ар убакыттын өзүнүн неси бар гой. Мисалы, менин кезимде өтө көп жаштар о жакта чыгып жүргөн болгон жок. Эмне десеңиздер, биздин өзүбүздү мен КазГУ-дон бардым о кезде. Бирин саранган адамды жаңагы Москва аркылуу бекитип, сол Министерство высшего образования Союза СССР солор гана контролдоп жиберетин же. А азыр министрлик даже өзүбүздүн университет кафедранын өзү чечет. Биз энди мына азыркы соңгу саясат мына улуттук университеттер кылым исследовательский университет болуу керек кой. Ал исследовательский университет деген эмне деген сөз? Кылым менен билим бирге жүрүү деген сөз. Жай гана бирге жүрмөй, ал эң жогорку деңгээлде болуу керек деген сөз. Азыр мына соңгу калымдарды стажировкага жиберип жатканыбыз өтө бир дурус, өтө керек нерсе. Эмне десеңиз, биз өзүбүздү канча аракет жасаганыбыз менен о жактагы жаңы оборудование, приборлор, реактив эң мен энди өз саламды гана айтып отурмун, клеткалык биология баарлыгы кеп жаңы түрлү-түрлү реактивтерге байланыштуу. Олардын баарлыгын алуу үчүн жаңы каржы керек бир жагынан, экинчи жагынан аны калай колдонатыныңды билүүң керек, айтпесе алганың менен эчтеңе істей алмасаң анын несин аласың. Ал сол үчүн калымдар үлкөн лабораториядан тажрыйба алуу керек. Мен, например, КазГУ-дон барганда ана комиссия, мына комиссия, парткомдун комиссия, райкомдун комиссиясы баарынан өтүп гана сонда барарыңды самолетке киргенде гана түшүнөт. Азыр жаштар азыр уже осында отуруп гана баарлыгын чечип жатат. Вот айырмачылык кай жерде? Эгемендигибиздин бир жагы, экинчи жагы жанагы жаштардын. А бирок мен кээ кезде ойлойм, ай жаштар осуну жөндүк түшүнбөйт, ошого мен бермейди кой. Деп жаңагы баарлык убакыт осундай болду кой деген. Биз мемлекеттин жасап отурган бул үлкөн көмөгү. Үлкөн көмөгү. Көмөгү. Көмөк эмес, мемлекеттин ар карай өсүү осуган байланыштуу. Жаштарга сонун мемлекет түшүнүп отуруп жагдай жасап отурат. Жагдай жасап отурат. Сол мүмкүндүктү тек гана жаштарга айтабыз. Пайдаланыңдар, кылымга келиңдер, чет элде окуйсуңбу, кылымды дамытасың. Реке, мына тәуелсиздигибиздин 30 жылдыгы. Ар кайсыбыз өз өзүбүзгө эсеп беребиз. Бул тәуелсиздикке кандай үлөс костук, не бердик жана де тәуелсиздик бизге не берди, коом калай дамыды деген сурактар туундайды. Бүгүнкү сиз менен биздин осу әңгімеміздің негізгі мақсаты жас буынды кылымга баалуу, кылымга карай тартуу. Ол үшін жаңағы мемлекет өзінің қолындағы бар мүмкіндікті пайдаланып отырып жағдай жасап отыр. Қаржысын жақсылап қаржыландырылатын бәрін айтып отыр. Мен ойлайм, мен 30 жылдықта жеткен бір жетістіктеріміздің бірі осыдан біраз жыл бұрын біз осы
студияларда отырып ап, қай жерде болмасын, газеттердің бетінен университетке келіп түстеп үгіттейтінбіз. Қазір сізбеміздің үгітімізіне ғылымға кел деп үгіттеп отырмыз. Ол да үлкен жетістік деп білемін. Сондықтан да жас ұрпақ қайтарымыз ғылымға келіңіздер. Бұл фундаменталдық, өлмейтін, өшпейтін еңбек. Сондықтан да қадірлер аға, студияға келіп, уақытыңызды бөліп, сұхбат жасағаныңыз үшін мен зор ризашылығымды білдіремін. Алаш ардақтысы Әлихан Бөкейхан ұлтына, жұртына қызмет ету білімнен емес, мінезден деген екен. Әлемдік деңгейде танымалдығына қарамай, туған елінің болашағына қызмет етіп жүрген санаулы ғалымдарымызды құрметтей білейік. Эфирде келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Рахмет дейді.